Түркістанда таэквондодан ересектер арасында Қазақстан кубогы сарапқа салынуда. Орталықтағы Олимпик Центр спорт кешенінде таэквондодан ересектер арасындағы Қазақстан Республикасының кубогы басталды. Еліміз бойынша ең таңдаулы деген спортшылар қатысқан дода тартысты өтуде. Татами шеберлерінің жарысы жайында тілші тарқатып айтсын. Биыл Қытайдың Ханчжоу қаласында кезекті жазғы Азия ойындары өтеді. Онда сары құрлық елдерінің іріктелген саңлақтары бақ сынамақ. Осы орайда еліміздің құрамасын жасақтау үшін таэквондодан Түркістанда ел кубогы бәсекесі өтуде. Сайыстың ашылу салтанатына облыс әкімі аппаратының басшысы қатысып, жарысқа қатысушы спортшыларды құттықтады. Түркістан облысының құрылғанына биыл 5 жыл болады. Осы 5 жылда облысымызда 46 спорт нысаны бой көтеріп, ел игілігіне қызмет етіп жатыр. Оның ішінде мына Түркістан қаласында соғылған Түркістан арена стадионы, теннис орталығы, мұз сарайы және де мына бүгінгі керемет олимпик орталығына осылай ғимараттар салынып жатыр. Жалпы Түркістан облысында атқарып жатқан осы спортқа деген көңіл бұл бұқаралық спорттың дамуына өзін қосады. Бүгінгі жарысқа Қазақстанның 20 өңірінен 214 спортшы қатысып отыр. Бүгінгі жарыстың маңызы өте жоғары, өйткені осы жарыстың нәтижесінде алдағы Азия ойындарына баратын Қазақстан Республикасының құрама командасын іріктелетін болады. Еліміздің мәдениет және спорт министрлігі спортты дамыту дирекциясы директорының орынбасары Алишер Аймұхамбетов, Қазақстан Республикасына еңбегі сіңген спорт шебері, олимпиада ойындарының қола жүлдегері, Қазақстан таэквондо федерациясының вице-президенті Арман Шылманов қазір жергілікті жастар бұл спортқа көптеп ден қойып жатқанын айтып, спортшыларға сәттілік тіледі. Жарыс өте жақсы деңгейде өтіп жатыр, себебі мынау Олимпик Центр деген үлкен жақсы спорттық зәулім. Бүкіл халықаралық дәрежедегі стандартқа сай жарыс жандай, және де қазіргі төрешілік жасап жүрген спортшылардың да деңгейлері өте жақсы. Енді осы жарыстың маңыздылығы, бұл енді іріктеу жарыс, келесі осы сентябрь айында Азия ойындары болады, соған іріктеу жарыс. Бұл спортшылар құрама команда кіргеннен кейін ары қарай жандай оқу жаттығу жиынына қатысады, одан кейін Корея елінде болады, одан кейін пландайында Таиланд елінде бар жаңдай оқу жаттығу жиыны, соның бәрін өтіп бұйырса сол Азия ойындарына қатысамыз. Сенде және де былай жалпы таэквондоның дамуына келсек, осы жақын арада бүкіл Қазақстан өңірін аралауды жаңдай проект ретінде бастадым. Республикасы мәдениет және спорт министрлігі спортты дамыту дирекциясы директорының орынбасары Аймұхамбетов. Бүгінгі Қазақстан Республикасының кубогіне қош келдіңіздер деген білем. Бүгінгі жарыс Түркістан облысы таэквондо спорты елімізде қарқынды дамып келе жатыр. Сондықтан осы кезекті кубогімізде таэквондодан сол себепті ең мықтылар анықталсын, жаңа төрешілерге әділ төрешілер, спортшыларға лайықты қарсылас, жекпе-жектері сәтті болсын. Татами шеберлерінің бәсекесіне еліміздің 20 өңірінен 210 спортшы қатысып, олдар мен қыздар 10 салмақ дәрежесінде мықтыларды анықтайтын болады. Жарыстың бас төрешісі Дәурен Алғабаев спортшылардың қандай дәрежеде өнер көрсетіп жатқанын тілге тиек етті. Қыздар 5 салмақта және ұлдар 5 салмақта. Бұл жерде олимпиада олимпийский вес дейді ғой, олимпиадалық салмақтан 4-теу және қыздарда 53 килограмм, ерлерде 63 килограмм қосылған тағы. Сол жерде 5-ке 5 болып тұр. Олимпиадалық салмақ негізі 8 салмақ, 4 қыз 4 ұл. Ал дүниежүзілік салмақ ол 8 ұл 8 қыз. А мынау Азия ойындарының ережесі бөлек болғаннан кейін 5 ұл 5 қыз болып тұр. Бұл жарысымыз жаңа форматта өтіп жатыр. Осы жолы лига ретінде 1-4 финалда ұтылған спортшыларға соңғы күні екінші рет мүмкіндік беріледі балаларға өзін көрсетуге. Сол жерден ең мықтысы бірінші номер Азия ойындарына баратын спортшыларға қалады. Алдағы 3 күннен соң жеңімпаздар мен жүлдегерлер анықталып, топ жарғандар күз айында Қытайдың Ханчжоу қаласында жалауы желбірейтін жазғы Азия ойындарында ел намысын қорғайтын болады. Арайлым Әпсағат, Бекзат Миятбек, Айғақ қоғамдық телеарнасының жаңалықтар қызметі.